Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin. İslam dininin adam balasına buyurgan және қоғамда ынтымақ пен бірліктің, сүйіспеншілік пен өзара қарайласудың негізгі қағидасы, негізгі құндылығы ол адалдық. Алла Тағала Құран кәрімнің көптеген аяттарында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің қасиетті сүннетінде бұл туралы көп баяндайды. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni qartaytqan Hud suresi degen. Ya'ni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu yerde aytib oturgani Allah Taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Hud suresinin 112-ci ayetinde "Ey menin suyukta elşim, Allah Taala emir etkendey tura bol, durus bol" dep bayandaydı. Al endi şin mende Allah Taala Yasin suresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tura jol degendigin нақты айтады. İbn Abbas осы мәселеге байланысты негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям онсыз да турашыл, онсыз да тура жол, тура жолда. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды бұл жерде қайғыртқан, тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды қартайтқан дүние үмметінің жағдайы. Өйткені Алла Тағаланың Құран кәрімдегі бұл бұйрығын күллі ахиретке дейінгі келетін үмметі шын мәнінде Алла Тағала қалағандай орындай ала ма? Әрине, бұл өте қиыныс. Бірақ бұл қиыныстың сауабы да, сыйы да үлкен болатындығы анық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үнемі қандай жағдай болсын, үмметінің жағдайын ойлаған, үмметі үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қам жеп түн ұйқысын төрт бөлген. Бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл пайғамбарлардың қалтықсыз қабыл болатын бір дұғасы бар. Алайда олардың барлығы ол дұғаны мына дүниеде қолданды. Сол секілді менің де мүлдіксіз қабыл болатын сондай бір дұғам бар. Алайда ол дұғаны мен бұл дүниеде қолданған жоқпын. Оны ертең ахиретте үмметім үшін шапағат жасауға қолданамын деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына дін адалдық деп айтты. Сол кезде тыңдап отырған сахабалар: "Я Расулалла, кімге адалдық?" деді. Алла елшісіне, Алла елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әуелі Аллаға адалдық деді. Яғни иман келтірген мұсылман Алла Тағалаға адал болу керек. Алла Тағалаға адал болу дегеніміз бұл Алла Тағаланың қасиетті Құран кәрімде бұйырғаны, әмір еткендерін қалтықсыз орындау, тыйғандарынан тыйылу. Яғни Алла Тағаланың сызып берген шариғат шеңберінің тысына еш шықпау. Осылайша Алла Тағалаға деген адалдығын мұсылман баласы білдіреді. Алайда тек қана мұсылманмын деп Алла Тағаланың бұйрығын орындамай, тыйғандарынан тыйылмаған кісілер өзінің адалдығын Алла Тағалаға дәлелдей алмайды. Бұл тұрғысында Абай атамыз Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз жол емес, ынталы жүрек шын көңіл, өзгесі хаққа қол емес деген. Яғни тек қана Алла деп ауызбен айту жеткіліксіз екендігін біздерге түсіндірген. Махамбет Өтемісұлы да базар жырауы да мұсылманшылық қайда жоқ, тілде бар да ділде жоқ деп. Яғни тілмен мұсылман болып, жүрегімен сол мұсылмандықтың қағидаларына сай өмір сүрмеудің қандай екендігін біздерге көрсеткен болатын. Сол үшін де біз «Ла иляха илалла Мухаммад Расулалла» деп иман еткеннен кейін Алла Тағалаға серт уәде берген болсақ, Алла Тағаламен келісімшартқа отырған болсақ, демек сол келісімшартқа сай мұсылмандық өзіміздің адалдығымызды дәлелдей білуіміз керек. Екіншісі, кімге адалдық деп сұрағанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың кітабы Құранға адалдық деп айтты. Яғни Құран Алла Тағаланың адамзатқа түсірген соңғы кітабы және оның үкімі ахиретке дейін өзектілігін жоғалтпайды. Демек, мұсылман баласы өзіне түсірілген кітапқа адал болуы сол Құран кәрімде Алла Тағаланың бұйырған әмірлерін, тапсырмаларын, парыздарын, уәжіптерін ол міндетті түрде орындауға қажет. Ал енді Құран кәрімде харам деп болмайды деп тыйым салған дүниелердің барлығынан да тыйылуы қажет. Және Құран кәріммен өмір сүріп, Құран кәрімді өмірінің үрдісі ретінде қабылдап, сол кезде ол адам Құранға деген адалдығын дәлелдей алады.
Birde Ayşe anamızdan sahabalar gelip, ya Resulallah'ın cübayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin minez kılığında yettip sorganda Ayşe anamız onlara sırak ben sırak cevap verip, sendir Kur'an okumaysınlar mı? Deyip sorat deydi. Sol kezde olar, ya Kur'an okuyumuz dedi. Olay bolsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin minez kılığı, ahlakı Kur'an edi deyip aytı deydi. Demek Kur'an bu bizler üçün iki dünyanın bağıtına jeteleyitin Allah Tağala'nın tüsürgen soñğı kitap eken. Osı Kur'an'a degen adaldığımızda biz Kur'an'dağı bizge buyruktardı orındap tıygandarınan aulaq boluu arkılı dälelleye alat ekenbiz. Ekinci, odan keyin sahabalar, ya Rasulallah, odan keyin kimge adaldık dep sorağan kezde paygambarına dep aytı deydi. Ütkene Kur'an kerimnin özünde kim degen paygambarga boyusunan bolsa, ol Allah'a boyusunat. Kim degen Allah Tağala'nın elçisinin buyruğun orındasa Allah Tağala'nın buyruğun orındağan bolup esepteled dedi. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge özünün sünnetinde ne nersen üretken bolsa onu kubalıp, oğan iske asırıp, neni buyurgan bolsa onu kaltıksız orındap, neden tıygan bolsa sodan tıylı arkılı biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e degen adaldığımızdı dälelde ala degenbiz. Odan keyin kimge adaldık dep sorağan kezde Müslüman başçılarga adaldık dep aytı. Başsız el bolmaytın sekilde başçı bolgan adamga Müslüman balası bağınuğa onun degenine könüge mindetti olat. Ütkene başsız koğan bolmaydı. Tipte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bizlerge yürütken kağıdasında üç kişi uakça bir saparga çıksa, üç adamın birisi başçı bolsun, ikisi sonu soğan bağınsın degen. Ütkene koğamdağı retlikte, jüyünü, özara ülüsünlükte kamtamas etetin ol başçılar. Sonuçtan da başçılardın buyruğu, əmiri, tapsırması şariğattın şeğberinde Allah Tağala'nın dinine kayışı olmaytın jağdaylarda Müslüman oğan bağınuğa mündetti bolat. Osılayışa ol başçılarına degen adaldığın dälelleye alat. Odan keyin kimge degen kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardın bir-birine adaldığı dep aytı deydi. Ütkene koğamdağı tınıştıkta özara süyüspenşilikpen iltipatlı kamtamasız ededin närse adaldığı ekendigin sözümüzdün basında aittık. Sol üçün de Müslüman balası özge Müslüman bağırına adal boladı. Onu aldamaydı. Onun amanatına kıyanat jasamaydı. Yağını oğan degen adaldığın bildirip, ömürdün her satısında öz adaldığın Müslüman bağırına karşı katan saxtaydı. Bir de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazarda kele jatıp, biday satıp durgan birgisini körüp, kaptın içine kolun boylay sığıp, astındağı dımkıl jağın şıxarıp, mınau ne dep suradı. Сол уақытта әлгісі сасып қалып, «Я Расулалла, дым жерде тұрып, сіз тартып қалған еді» деп ақтала бастады. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, «Олай болса неге дым қыл бидайды бетінен шығармайсың» деп бізді алдаған бізден емес деді. Яғни мұсылман баласы өзін, яғни мұсылманды тіпті өзге адамдарды да еш уақытта алдамайды. Бір еуропалық жиһангез, яғни саяхатшы Осман империясы әлі özünün dövrün saltanatını jasap durgan şatte İstanbul'a gelip aralap eline bargan kezde bulay dep estelik jasat. Eger de siz İstanbul qalasına barıp bir armiyanın yani rumdıktın dükönüne kirip satıp jatkan zatın saudalasıp 30 payıga tüsürüp alsaңız ұтылмайсыз деп айтты. Одан кейін bir yahudinin dükönüne kirip onunmen saudalasıp satıp jatkan bağasının jartısını alsaңız ұтылмайсыз деген еді. Одан кейін, егер бір мұсылманның дүкеніне кіріп, мұсылман сатып жатқан затты тура сол бағасына алатын болсаңыз, еш ұтылмайсыз деген еді. Демек, қарап тұрсаңыздар, мұсылман баласы күнделікті өзінің қарым-қатынасында, сауда-саттығында, өзінің кәсібінде, өмірінде ешкімге қиянат жасамайды. Яғни, алдамайды, өз кәсібіне, айналасына адалы болады. Сол үшін де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біздерге осы қағиданы yürütken edi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı orazağa baylanıstı aytkan bir hadisinde eğer kisi el jurtta aldauın doğarmasa jäne ötürük aytkanın toxtatpasa Allah Tağala onun aş kalğanına muhtaj emes dedi. Demek oraza ustağan kisi ağızına kiretin närselerge kanday muqiyat bolsa ağızdan şağatın dünyelerge de ötte muqiyat boluı kajet. Сол үшін де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылман баласы өзгені алдамайтын, айналасына сенім ұялататын, айналасына тыныштық, береке, бірлік ұялататын адам деп баяндаған. Тіпті
biz Müslüman balası aynalamızga, qorşağan ortağa, jändiktirge, bükül tabiqatka özümüzdün adaldığımızda osılayşa körsete alamız. Sultan da İslam'nın bizlerge koygan qağidası bizlerge adal boluudu meñziydi, üyretedi. Tağı da orazağa baylanıstı bir hadiste paygambarımız olsam, sonday bir kişiler var, tünü boyu namaz okuydu. Alaydı sol okuyan namazından alğan ülüsü, uykusuz kalğandan başka hiç deñe emes. Künü boyu oraza ustaydı. Alayda ol orazasından alğan dünyası aş boluudan başka hiç deñe emes degen. Demek Müslüman balası namaz okup oraza ustap jürgen bolsa, sol şariğattın bizlerge buyurgan ämirlerin orındap, eşkimdi aldamay, adaldıkpen Müslümanın ömürine say ardaqtı ömür süretin bolsa, sol kezde onun jasağın her bir amalı oğan payda beredi. Allah Tağala bizlerde adal ömür keşip, adal ұрпақ сүйіп, айналамызға адал болып, адал елдің арасында өмір сүруді нәсіп етсін. Ахиру тағуана, алхамдулиллахи раббиль аламин.